6 миллион 800 мың теңге Елантра. Өзі арзан, өзі маржан деп Ақтаудың жігіттері звондайды ғой. Міне сондай өзі арзан, өзі маржан 2022 жылғы Елантра бар. Бесключевой доступ. Міне мынау ВИН коды 2022. ВИН кодпен қараса көрсетеді ұрылған жерін. Бірақ бұда не подогрев сиденья жоқ екен. Пробегі 6814 миль жүрілген. Машинаның енді қазіргі состояниесі өте әдемі. Carfax-ын оны қарау керек болады. Carfax қандай екенін. Так, чектерінен давление, датчик давления в шинах жанып тұр, басқа еш нәрсесі жанып тұрған жоқ. Пробегі 6814 миль жүрілген. Тоже жаңа машина былай айтқанда. Осындай арзан көлік іздеген кісілерге 2022 жылғы Елантра бар.